Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін біз осындай жұмсақ және өте дәмді болып шығатын капкейктің рецептін жасайтын боламыз. Бұл үшін бізге шұңғыр ыдысқа 2 жұмыртқамызды жарып алып, оның үстінен құмшекерімізді салып шығамыз. Тағы бір ескеретіні, барлық заттардың мөлшері описанияда толықтай жазылған. Құмшекерімізді салып болғаннан соң, оны миксермен әппақ күйіне дейін араластырып шығамыз. Менсерді осындай болу керек. Енді келесі кезекте бізге комнаттың температурада тұрған сары майымыз қажет, маргарин емес, тек қана сары май керек. Ол сары май бөлме температурасында тұрып еру керек. Келесі кезекте кез келген температурада тұрған сүт, 1 стакан сүтімізді құямыз да, оны миксермен жақсылап етіп араластырамыз. Одан кейін бөлек ыдысқа құрғақ заттарымызды салып шығамыз. Оған ұн, қопсытқыш және какаомызды бірге салып, барлығын араластырамыз. Құрғақ затымызды екіге бөліп, жаңағы қамырымызға чарт-чарттан салып, миксермен біркелкі етіп араластырып шығамыз. Бетінде ешқандай комочкалар дейді ғой, түйіршіктер қалмау керек. Барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Оны болғаннан соң капкейкілерімізді дайындап қоямыз. Мен оған арнайы ыдысы бар, сол ыдысқа 45 граммнан салып шықтым. Сол кезде барлық капкейкілер біркелкі болып көтеріледі. Бұл капкейкілерді духовкаға 200 немесе 180 градусқа барып, міне осындай жерде капкейкі пайда болу керек. Артынша сіздер өйстіп қалдырсаңыз болады, немесе бетіне крем чизді қолданып, мен секілді видеода көрсетілгендей етіп жағып шықсаңыздар болады. Мен сондай қызылдан басқа сары түсті де қолданып, өйстіп жағып шықтым. Дайын болған капкейкілерімізді бетін сәндейтін боламыз. Сіздер сәндемесеңіздер де болады, или сәндесеңіздер де болады. Мен оны клубника және кивимен посыпкамен бірге әсемдедім. Крем қамырға сыну үшін оны холодильникке 1 сағатқа қойып қойсаңыздар да жақсы болады. Міне сонымен біздің капкейкілеріміз дайын болады. Менің каналыма жазылып және лайк басуды ұмытпаңыздар. Себебі алдағы уақытта менің каналымда көптеген тәтті тағамдардың рецепт шығатын болады. Ас болсын.